Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз сіздермен бірге киім, сән, талғам тарауын бастаймыз. Екінші тарау киім түрлері және сән туралы түсінік тақырыбын бастаймыз. Бұндағы барлық жаттығуларды бірге орындап түсініп аламыз. Бірінші бізде тапсырма мәтінді оқып, нақты ақпаратты табыңдар. Екі бөлімге бөліп, әрқайсысына тақырып қойыңдар дейді. Мәтінде бізде киім және сән туралы айтылған. Және міне сұрақтарға жауап берейік. Алғашқы киімдер қандай қажеттілікті өтеді? Ең бірінші сұрақтың жауабы бізде денені сақтау үшін керек. Сол қажеттілікті өтеді. Негізі жауабын дәл осы мен жазғандай, біз осы сайттан алғандай емес, басқаша қылып синониммен келтіруге де болады. Келесі, сән неге өзгеріп отырады деп ойлайсыңдар? Бұл сұрақтың жауаптары мына мәтіннен алынған. Себебі қоғамға, заманға қарай өзгереді. Қоғам заман талабына қарай өзгереді. Үшінші, мәтінде сән әлеміне қатысты мамандық атаулары бар ма? Иә, бар. Мына жерде тұр, иә, дизайнер және сәнгер. Бірінші тапсырманың осылай орындалады. Келесі, киімдерді топқа бөліп, кластерге түсіріңдер. Яғни ортасына киім үлгілерін жазамыз, немесе киімдер деп, одан кейін мыналарды жазамыз. Бас киім, маусымдық киім, аяқ киім, ұлттық киім және сырт киім деп осылай кластерге бөлуге болады. Және бізде ереже бар. Жуан жіңішке дауысты дыбыстар біріккен сөздермен қос сөздерді араласып келе береді. Мысалы, шекара. Қарайықшы, шекара. Шекара деген е бізде қандай? Жіңішке, бірақ ара дегендегі екі а қандай? Дауысты. Сол сияқты баспа сөз, біріккен сөз, екі түбірдің бірігуінен жасалған баспа және сөз дегендегі. Баспа дегендегі мына дауыстыларын қараңыздар. Екеуі а жуан, ал сөз дегендегі ө қандай? Ө жіңішке. Демек, бұл жерде жуан жіңішке біріккен сөздер мен қос сөздерде араласып келеді дегенні айтып тұрған себебі сондықтан. Келесі, алай түлей қос сөздер. Алай дегендегі а бізде қандай? Жуан, түлей дегендегі үмен е жіңішке. Міне осылай ауысып келетіндігін бізде ережеде түсіндіріп отыр сіздерге берілген жаңа тақырыпта. Келесі, үшінші тапсырма. Берілген аралас буынды сөздерді бағанға бөліп жазыңдар. Бағанға бөліп жазыңдар. Яғни біріккенне қос сөздер, басы буын талғамайтын қосымша жалғанған сөздер, басқа тілдерден енген сөздерді осылай бөлеміз де мына сөздерді жазамыз. Яғни бұл мәтін бойынша аламыз. Біріккен сөздер аяқ, киім, біріккен сөз екі түбірдің бірігуінен жасалады. Бізде мына бірінші түбір аяқ, екінші түбір киім. Сән құмар, сырт киім, ұсақ түйек. Бұл бізде уже дефиспен тұрғаннан кейін бұл бізде қос сөздер болып саналады. Сырт киім, ұсақ түйек, сәнді қолданбалы, арасында бізде не тұр? Дефис тұр. Сән салтанат, бұның барлығы бізде қос сөздер. Мына екеуі біріккен сөздер, ал дефиспен, яғни мынандай кішкентай сызықпен тұрғанның барлығы дефиспен жазылғандар қос сөздер болып саналады. Келесі, буын талғамайтын қосымшалар жалғанған сөздер. Буын талғамайды дегеніміз, яғни бірыңғай дауыстыларында жуан да жіңішке де араласып жатыр. Мысалы, қараңыздаршы, шеберхана дауыстыларын қараңыздаршы, бізде дауысты дыбыстар қандай? Е, а. Бізде е қандай? Жуан ба жіңішке ма? Е жіңішке, ал мұнда екі а жуан болып тұр. Демек, буын талғамай жуан да жіңішке де араласып жатыр деген сөз. Немесе қызмет дауыстылары қай дауыстар мына жерде? ы және е. Бізде ы жуан, е жіңішке. Қадірлі, а бізде жуан, бірақ мына екі іні қараңыздар, бұл екеуі жіңішке. Түсінікті ма? Келесі, басқа тілдерден енген сөздер. Басқа тілден енген сөздер, бұл мәтінде дизайнер деген ғана сөз бар. Дизайнер деген бізде орыс тілінен енген сөз болып саналады. Келесі, төртінші тапсырма. Деңгейлік тапсырманы орындаңдар. Бірінші деңгей, дыбыстық деңгей жасау, дыбыстық талдау жасау. Міне, дыбыстық талдауды осылай жасалады. Және екінші деңгей, мәтіндегі қою әріппен берілген сөздерді қатыстырып сұхбат құрыңдар. Аралас буынды сөздерді көрсетіңдер. Сұхбат құру керек, бұл міне екінші деңгейге байланысты қойылған. Бұл үлгі ретінде берілген балалар. Дәл осыны көшіріп жазу міндетті емес. Осыған ұқсас етіп алсаңыздар да болады. Бұл бізде екінші деңгей. Үшінші деңгейде менің сән қой досым тақырыбына эссе жазыңдар. Бұл үндестігіне заңдылықтарын түсіндіріңдер. Міне, менің сән қой досым. Менің досым сәннен қалыспай өте жарасымды киінеді. Өзінің талғамы да керемет. Онымен киім алуға барсақ, алған киіміңе көңілің
тоқ болып қайтады. Оның үстіне айналамдағы адамдар сол киімге өте көп комментарий айтады. Комментарий деген орында пікір деуге болады. Пікір айтады. Бәріміз досымның киіміне, талғамына таң қаламыз. Болашақта дизайнер болуға кеңес береміз. Менің сәнқой досымның керемет дизайнер шығады. Бұл бізде үшінші деңгей. Балалар, қараңыздар, бірінші деңгейде талдауды қарасаңыздар болады. Екінші деңгейде де өздеріңіз диалог құрау керексіздер. Үшінші деңгейде өздеріңіздің досыңыз туралы, жалпы дизайнерлік, сәндік туралы өздеріңіз де жазсаңыздар болады. Бұл сіздерге үлгі ретінде берілген. Келесі бізде мақал мәтелдердің жалғасын тауып, айтылуы мен жазылуына ерекше мән беріңіздер дейді. Міне, бірінші баған тұр, екінші бағаннан соны біріктіру керек. Сыпайы киімді киіп тоздырады. Мына ұйқасына қарайықшы, тоздырады деп аяқталады. Мына жақта бар ма сол аяқталатын? Тоздырады демек бізде бір е болады. Сыпайы киімді киіп тоздырады, сараң киімді жиып тоздырады. Кең киім тозбайды, тозбайды деп тұр. Мұнда соған ұйқас қандай болады? Азбайды. Демек, кең киім тозбайды, кеңесші ел азбайды. Келесі, таныған жер бой сыйлы. Мына жерде ұйқас сыйлы екен, ұйқасына қарап тауып алуға болады. Мына жерде сыйлы деген тағы сөз бар екен. Демек, таныған жерде бой сыйлы, танымаған жерде тон сыйлы болады. Келесі, піш деген сөзбен аяқталған екен. Бізде бұл жерде ұйқасыз емес, үтірмен жалғасып кетсе, демек оның жалғасы кәдімгі жай ғана сөзбен аяқталуы мүмкін, тіркеспен. Киім пішсең кең піш, тарылтуың оңай болады. Тарылтуың оңай. Келесі, қасқыр ішігі бар кісі жолдасының тоңғаны білмес. Бұл екеуі сәл сіздер үшін күрделі шығар, иә? Міне жауабы осылай болады. Балалар, сіздерге тапсырма барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Тағы да сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырып, достарыңызға үй жұмысын жіберіп, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Сабақ аяқталды, сау болыңыздар.